Ақтөбе Сарыарқа және бірінші кездесу алғашқы минуттан Сарыарқа ойыншылары өте белсенді болған еді. Сол қапталдан, оң қапталдан және соққылар жасалды. Бұл енді алғашқы минуттарда қақтығысып қалған сәт және Ақтөбе ойыншылары да жалпы алғашқы Жәкен Ибрагимовтың қақпасына жасалған соққыларды көрдік. Бұл енді Айдос Жорабектің нәтижелі пасы және алғашқы голдың авторы Владислав Жабунин оң қапталдан ұйымдастырылған жүйелі шабуылға нүкте қойған болатын. Міне Айдос Жорабек жалпы биылғы маусым Теміртау сапындағы өнер көрсеткен соңғы ойындарда Сарыарқаға қосылған ойыншы, осылайша нәтижелі пас беріп көзге түскен болатын. Бұдан кейін Ақтөбе ойыншылары да барынша шабуылдады, соққылар жасады. Бұл Зинченконың жасаған соққысы осылайша таразы басын теңестірген. Бұл екінші кезең осылай басталған. Бұдан кейін Сарыарқа да алға қарай ұмтылды. Бұл Беляевтің жасаған голы болатын Саян Данияр өте белсенді болды және Анаховскийдің соққан голы 3-1 есебімен Сарыарқаны сенімді түрде алға шығарып тұрған еді. Алайда Ақтөбе барынша алға қарай ұмтылып жауап берген еді. Екінші голдың авторы Патайчук. Одан кейін сол қапталдан өте жойқын соққы жасаған Артем Сошников осылайша екінші кезеңде таразы басын теңестірді. Жалпы өте нәтижелі кезең, екінші кезең болды. 5 соғылған шайбаны көрдік. Қақпаға жасалған соққылар да өте көп болды. 14-те 14 соққы жасалды екінші кезеңде. Мінекей бұл енді Ақтөбенің жалпы бүгінгі кездесуде таразы басын теңестірген сәті. Тамаша гол. Бұдан кейін де үшінші кезең жалпы тең дәрежеде басталғанымен Сарыарқа ойыншылары ұрымтал сәттерді ұтымды пайдаланып өте сондай нәтижелі шабуылдарды ұйымдастыра білген еді. Міне тағы да қақпашы, яғни Владислав Тихоновтың қақпасына соққыларды қарша боратқан. Бұл жерде Сарыарқа ойыншылары алға шыққан сәт орталықтан жасалған соққы. Рахманов осылайша 4-ші голдың авторы атанды. Бұдан кейін Ақтөбе ойыншылары жалпы команданың бас бапкері қақпашыны алып тастап 6 ойыншы болып шабуылдап көрген еді. Алайда бұл ойлары толыққан жүзеге асқан жоқ. Мінекей 97-ші нөмірдегі Степан Гримзин бос тұрған қақпаға шайбаны осылайша соққан болатын. Иә, соңғы секундқа дейін барынша шабуылдады. Денис Каратаев ойын барысында Жәкен Ибрагимовты алмастырған еді. Мінекей Сарыарқа бүгінгі кездесуде жеңіске жетті. Және статистикаға көз жүгіртіп өтейік. Ақтөбе және Сарыарқа қақпаға жасалған соққылар 28-де 41, шайбаға талас 32-де 37 және 1-1-ден артық құрамда гол соққан. Айып уақыты 10-да 12.